жүргізеді. Бір ерекше подкаст болайын деп тұр бүгін, өйткені бірге бір формат әлі болған жоқ бізде. Негізі қызық, өйткені көрермендерге айта кетейін, Ғалымжанның өзі бірге бір отырайық, іште осы бетпе-бет басқа адам болмаса, сол кезде мүмкін жақсы ашылып айтармын деген сияқты қылдың ғой. Содан кейін о дедім, өте жақсы деп бастайық. Сен көрдің бе бұл подкастты? Жоқ. Көрген жоқсың ба? Біз жаңағы Малікпен алдында бірге болған сұхбатта сол кезде көргем. Соны өзім бір басын. Енді ол басқа, бұл басқа енді. Бізде былай, келген адам өзін таныстырады киімін, енді сен музыкант, суретші ретінде өзіңді сипаттап, таныстырып берсең болады. Мен де өзімді таныстырып берейін. Бірінші мен бастайын, сол кезде саған түсінікті болады. Мен баскетбол стиліндегі футболкамен тұрмын, ақ футболка, сосын қара шалбар, кроссовка, ақ носки, кішкене стиль болып отырмын бүгін. Осындай стиль. Болады ғой, кішкене спортқа жақын, бірақ көрермендер қатарында жақын. Көрермен ретінде жақын. Сондай адамдар сияқты отырым, көңіл күйім күшті. Өйткені менің алдымда жерлесім отыр, Ғалымжан Молданазар, екеуміз кезінде бірге оқығанбыз, бірге оқудан шығып кеткенбіз. Мен де сонда айтып жүрем, ол туралы қазір айтамыз. Сол осындай киімде отырық, бірге бір отырық, екеуміз әдемі отырық, алдымызда шай. Иә, бір шай ішіп отырып әңгімелесетін күшті атмосфера осы жерде. Керемет жер. Осының алдында енді осы жерде ашылып жатқан кезде сен өзің көрсеткенсің. Осы бөлмеде болдым, ол кезде еш нәрсе болмаған. Қазір қарап отырмын, керемет, кітаптар көп. Ыңғайлы, жанға жағымды. Мен өзім айтатын болсам, мен әрдайым адамдарды үйреніп қалған, бәрі қара. Қара түсті киім киген жақсы көремін. Сол барлығы қара. Болка, шалбар, аяқ киім, нәски, костюм, бәрі қара. Бәрі қара. Қалайсың жалпы? Жақсы, керемет. Жақсы. Соңғы рет екеуміз кездескен кезде, сол шамамен бір жыл бұрын, кәдімгідей пандемияның кезінде, біз жаңа подкастта, жоқ, өмірде кездесуден бөлек. Подкастта? Иә, подкастта осылай отырып әңгімелескен кезде, бір жылдан аса уақыт өтіп кетті. Сол кезде кішкене еңсең түсіп жүрген, өйткені мен сені жақсы түсінем, музыкант ретінде, жаңағы әнші ретінде, көрерменмен жұмыс жасап, кішкене энергия алмасып жүрген адам ретінде, мына локдаун кәдімгідей қатты әсер етті біздің салаға, әсіресе сенің салаңа. Тұсау болып бәрімізге жолымыз жабылып қалды ғой енді. Үйде отырып қалдың. Сол кезде кішкене кәдімгідей көңіл күйің болмай. Ол кезде бір сен депрессияда емессің ба деп сұрадым ғой сен. Бірінші сахнада жұмыс жасау қиын болды маған. Одан кейін менің жалпы тірі адам екенімді мен әрдайым растайтын ол менің студиядағы жұмысым. Мен студияда ән жаза алмай қалдым. Сондай уақыт болды, карантин барлығы бірге. Кейін менде жалпы дайындық болды, мен Португалияға кетуге. Сол жерден үй қарап, үй тауып, шамамен бір жылға кетуге. Сол жерде жаңа әдістерді, жаңа нәрселерді өзіме сабақ болсын деп үйренейін. Музыка саласында ғой, программасында жаңа стильдермен жұмыс жасайды деген сондай ой болды, дайындық болды. Солай кетейін деп жатқан кезде сен білесің, менің жаңалығымда үй алдым. Үй алдым, үйден кейін менің бар жерде жүретін жақын досым Малик Зенгер. Малик Зенгер мені бір
3-4 айдай бір баламен кездестіргісі келіп жүрді. Мен бірақ соңғы уақытта на карантинге дейін өте тығыз концерттік жоспарлар, бір Алматыда тұрған жоқ. Сол үшін күніге дайындық, келесің дайындық, сөйтіп қайтып кетіп қаласың. Сөйтіп сол уақытқа тура келді, үй алдым. Одан кейін Малікке уәде бердім, келем бүгін. Малікпен кездестік. Осы біздің американдық Грейс Гаррет деген досымыз бар. Мен өте керемет қыз, өте талантты. Сол Грейстің үйінде бардық, қонақ болдым. Орынханды көрсетті маған. Орынханның гитарасымен өлеңін айтып берді. Таң қалдым. Сөздері керемет, даусы керемет. Сөйтіп бастапқыда енді Малік айтты, мен өз тарапымнан, өз Малік сондай адам, өзіне ұнаған аты болсын болмасын жастарды алып клип түсіреді. Кезінде мен солай жұмыс жасаған. Ешқандай ақша алмайды, өзінің ақшасын салады керек болса. Малік сондай керемет адам негізінде. Көп адам біле бермейді шығар, бірақ сондай благотворительностьпен жұмыс жасап жүретін бала. Сөйтіп Орынхан мен осы балаға клип түсіремін дедім. Әндері жақсы. Сосын мен жарайды дедім. Онда қанша әнің бар? Бес шақты әнім бар деп дайын. Онда менің атымнан бір альбомыңды продюсері көне. Сенен маған еш нәрсе керек жоқ. Менің студиямда мен сен бүкіл записіңді жасаймын. Сөйтіп Орынханды шақырып, студияда әндерін бастап жаздық, бірінші ағайынды жаздық. Орынхан бірінші кезде дірілдеп, қорқып, қобалжып тұр, көрініп тұр. Ағайынды жаздық, дәруменді жаздық. Содан кейін мен шештім осы Алматыда қалам деп. Өйткені үй алдым, Португалиядан кететін жағы ойдың бәрі қалды. Сөйтіп сұрақ қойдым, альбомның жартысын жазып сатық. Сөйтіп, не істейсің, арғарай қандай ой, білмеймін дейді. Арғарай не істейтінін білмеймін. Бірге жұмыс істейік дедің? Осын айттым, онда маған ұнайды, әндерің бәрі жақсы. Менде осындай Ғани, Али, әнділерім бар ғой. Олар енді кішкентайынан қасымда олар. Жиендерің ғой, олай сен туған әпкеңнің балалар. Туған әпкен балалар. Менің осында жиендерім бар, олар да музыкант. Болашақта жұлдыз болам, әнші қылам. Бұйыртса, арамызға қосылды. Сөйтіп, Орынхан қуана-қуана. Сонымен басталып кетті. Мен енді дұрыс, ол өте жақсы. Мен бірақ жаңа сұрағым келіпті. Менің сұрағым келіп отқаны, сенің сол кезеңден өтуің, өткені сол кездегі ғалымжамен қазіргі молданазар мүлде басқа, сен ол кезде былай костюм киіп алып осылай отырып, бір екі сағат жаздық па, екі сағат осылай отырып кетіп қалдың негізі. А қазір көңіл күйің жақсы кішкене. Әли бен Орынханның арқасында ол. Мен өткенде бір видео көріп қалдым, атын айтпай қояйын. Бір жерде сенің концертің боп жатты, бір сториске түсірген, салған соны. Сонда сен кәдімгідей адам көп әне жерде, жақында ғана көрдің оны. Сен кәдімгідей рахмет, рахмет деп қайта-қайта ән жерде. Сондай алғыс айтып тұрғанды сенің бірінші көрдіңді өткен. Мүмкін сен көрімен сағынып қалдың ба, әлде бір кішкене көңілің босақ бөткен сияқты болып маған солай көрінді, қателесі мүмкін? Өйткені сен енді білесің ғой, ол кезде шында депрессия болды, саруайым болды, бір сондай бір уақыт болды. Осы уақытқа дейін созылып келатыр ол. Сосын осы үш жылдай уақыт болды, ол мен балармен жұмыс жасап келатқан ба. Бірінші рет осындай 700 адам алдына, 800 адам алдына шықты ғой, Орынхан мен Али. Халық көрермендер, тыңдармандар қосылып бәрі бірге айтып. Мен мысал өзім өміріме
әрдайым мен сенімдім. Менде сомнение деген жоқ. Мен өзім білем, ұнайтын нәрсені, ұнамайтын нәрсені. Ешкімге уәде бермеймін, тура жүретін адам. Сол үшін, бірақ мен өмірімде бірінші рет бір басқа адамдарға үшін жауап бердім да. Ол маған өте ауыр болды. Менше сен бұрыннан бері көп адамға жауап беріп келе жатқан сияқтысың. Жауапкершілігің енді айттық қой, жаңа біз студент кезімізден таныспыз деп, гитараңмен жаңа Жүргенов академиясының алдында тұрып, екеуміз оқудан шығып баратын, шығып бара жатырық, сен шықтың ба шықтым, сен шықтың ба шықтың деп, алдай өмірдегі жолың болсын деп екеуміз бір-бірімізге қол алысып сөйтіп кеткен, есіңде ме? Есімде. Фонтанның жанында, иә. Сол кезде де жаңағы сен басқаларды көбірек ойлап жүретін едің өзіңе қарағанда. Сосын кейін жаймен біле бастадым, сен әкешіңе көмек беріп тұрасың. Қолыңа тиын тебен түссе, бірінші соларға бересің. Сондай рас қой. Ойдан шығарып қойдың ғой, иә? Сөйтіп мысалға үй алдың да, үйде әкеңе сыйладың, міне мынау сенің үйің енді деп кілтті қолына беріп деген сияқты. Жаңағы не дейді, бір сен көп адам үшін жауапкершілік алып жүрсің да, мысалға Орын хан болсын, Әли болсын, Ғани болсын, сенің жаңағы қазір сенімен бірге жұмыс істейтін үш бала, онан бөлек жаңағы әкешең деген сияқты, сосын өзіңнің екі балаң, қазір олар сен қолында тұрып жатыр ма? Балаларым қасымда. Иә, балаларым қасымда. Онда білмеймін енді қалай келіскендік, кәдімгідей онда сен жаңағы өзіңнің жаңағы құшағыңа алып, кәдімгідей оқытып, өзің бағасың, оларға да жауапкершілікті өзің аласың. Қарап отырсаң, сен бар нәрсеге жауапкершілік алып отқан сияқтысың, ол өте ауыр. Ол өте ауыр. Бытовой нәрсеге мен көңіл білмеймін. Ол ауыр емес маған. Бірақ адамның тағдыры ғой, мысалы Орхан мен Али. Осы нәрселер мені қатты ойландырды да, бытовой нәрсеге қарағанда ол үйреншікті ғой. Мысалы, сен де мысалы өз отбасың мен, ол өз жолымен жүретін нәрсе да, бәріміз. Одан қашып кете алмаймыз біз. Бірақ Орынхан мен Алиді мен тікелей олардың ары қарай өміріне, тағдырына негізінде мен қатысым бар. Сол үшін қатты уайымдадым. Олар басында жақсы жұмыс жасай бастады, одан кейін еркелей бастады, одан кейін жаңағы бүкіл неге қалай айтсам условияға былай үйреніп босай бастады. Сондай уақыттардың бәрін көрдім, адами психологиясын барлығын тексеріп. Бірақ шынымды айтсам енді осы бір жылдың ішінде Али де Орынхан да екі альбомнан шығарды. Менің ойымша осы жанрда жақсы жетістікке жетті деп. Осы концертте өзің айтқандай бірінші Али шығып айтып жатыр, сыртынан қарап тұрмын, халық қосылып айтып жатыр, Орынхан кетті, Орынхан барлығы айтып, шынымды айтсам көңілім босап кетті сол кезде. За кулисам қарап тұрмын. Бос нәрсе емес, босқа кеткен жоқ уақыт. Еңбегін бағалағандай болды. Мен үшін сол не болды, бір керемет. Содан кейін өзіміз концерт бердік. Жанның қуанып тұрған кезде, шынымды айтсам осы 6 қарашадағы концертте бір үлкен не алдым, күш қуат алдым, заряд дейді ғой. Ары қарай енді жұмыс істеуге. Бір күннің өзі біраз уақытқа күш беріп тастады. Сол енді өзің білесің, карантиннің уақытысында артистерде жұмыс болған жоқ, ешқандай жағдай болған жоқ. Сол уақытта ең бастысы маған команданы сақтап қалу болды. Қаржылай қиын ғой дейсің ол кезде, иә? Концерт жоқ. Мысалы, концерт болған жоқ, тек онлайн концерт, болмаса 4 фильмге кино, музыка жаздым киноға. Мысалы, тапқан табысымды мен бүкіл өзімнің жаңа қыдыру, шетелге шығу сияқты басқа бірдеңке заттар алуын бәрін шектеп тастадым өзім. Өзім тапқан табысымды мен әр қайсысына болса да бөліп бүйтіп, солай командамды осы уақытқа ұстадым.
сол кеше 6 қарашада концерт болды. Қазір шүкір, концерттер ашылып жатыр, ақша тауып жатырмыз. Соның барлығы жиналып қалған ғой. Қасымда ешкім кеткен жоқ карантинде, мысалы. Ешкім кетіп қалған жоқ, ешкім ұрсып қалған жоқ. Негіз қиын болды, барлығына қиын болды. Тек маған емес. Сол үшін ана балалардың өскенін, командамдағы адамдардың өте жақсы екенін түсіндім да. Өйткені барлығы жақсы кезде адамдар білмейді ғой. Бірақ біз мына ең керемет нәрсені өттік та. Барлығымызда ақша жоқ. Жағдай жоқ, қиын кезең болды. Сол осы қиын кезеңде, мысалы, ешкім кетіп қалған жоқ, кімнің кім екені деген сияқты. Көстет. Мен осыған дейін бір подкастта айтып кеттім, менде қазір мынандай бір өмірімде бір кезең болып жатыр. Бұрын соңды болмаған деп айтсам болады. Мен өзің білесің, біз Қызылордадамыз. Қызылордан Сырдария ауданы Нағилясовтан Алматыға топ етіп түстік. Түскен үйде Алматының ортасына кеп түстік қой, шет жағына емес түстік. Мүлдем басқа орта, сол жақта соған бейімделу процесі болды. Жаңағы кесек бәрі орша сөйлейді. Бірақ сен пысық болдың ғой. Кішкене шорқақты. Мен бүйтіп, үндемей тұрам, сен бәрімен араласып. Барлығымен араласып сөйлесіп, бірден кенін біліп. Мен ашықпын, ол жағы бір не жоқ, артында пайда жоқ. Бір анамен араласып, нан істейін деген нәрсе емес ол. Өзім сондаймын ғой. Сен ашық болдың ғой, барлығын. Сен кішкен тұйықтау болдың. Мен әр жерде сондаймын ғой. Сөйтіп жүріп, бір қарасам, кәдімгідей қатты алыстап кетіппін. Сен менен сәл ерте кеттің, ә? Есімде екеуміз академияның алдында кездескенде сен кетіп бара жатырмын дедің. Мен саған айтқам, енді шығайын деп жатырмын дедің. Мен де кетейін деп жатырмын деп. Сол есімде гитараңмен жүретін едің ғой сен, жаңа екеуміз бірге оқығанбыз. Сөйтіп қайнаған тіршілікте жүріп, кішкене шыққан жерімнен алыстап, как будто мен о жақты кемес сияқты, бір жаңа бір мәдениетке, жаңа бір ортаға өзім барып, мен сендермен болайыншы деген сияқты, соларға бір сәйкес болуға тырысып, соларға лайықты болуға тырысып, соған бір қатты кеткендей болдым да, осы биыл менің өмірімде бір өте қатты өзгерістер болып жатыр. Мен кәдімгідей өзімнің шыққан жеріме қазір қайта оралып жатырмын. Ол тек ауылға қатысты нәрсе емес, ол жалпы жаңағы ұлтыма да қатысты нәрсе де. Мен бір кейбір кездерде бір мойындаймын, өзімді бір басқа ұлт өкілі ретінде ойлап жүрмін. Басқа конкретный ұлт емес енді. Кішкене бір қазақ деген нәрседен бір сәл бір алыс жүрген кезім болды да, қазір айналып келіп, самоидентификация дейді ғой, өзімнің кім екенімді енді түсініп жатқан сияқтымын да, сол жаққа келіп жатқан сияқтымын, жаңағы қазақтың әні, қазақтың жаңағы кітабы, мәдениеті, әдебиеті бәрі менікі деп, міне қазір мен бұлай ашылдым да, кел деп жатырмын да, кел деп жатырмын. Енді былай ойлап қарасаң, мен қазір қайтадан өзімнің ауылыма бара аламын, сол жаққа барып тұра аламын да, иә? Былай қарап тұрсаң, бірақ ол жақта мен ол жаққа да бір бөтен сияқты болып қалғандаймын да. Өйткені мен қанша уақыттан кейде, иә, қанша уақыттан бері қатты өзгердім ғой. Жаңағы туған жерім де өзгерді, мен де өзгердім. Бір жаңағы Меладзе-нің әні бар ғой, я повсюду иностранец и повсюду я вроде бы свой, вроде бы. Өте әдемі айтылғанда, кішкене сол маған келетін сияқты да. Өйткені мен мысалға Алматыда үйде жүргенде өзімді сезінбеймін. Ауылға барсам да ондай сезім жоқ. Бәрібір бір екі ортада қалып қойған сияқтымын, сол жағынан кішкене қиналып жүрмін десең де. Рас, ол мазалайды. Мен саған қарап, сен де сондай бір кезеңнен өтіп жатқан сияқтысың да. Иә. Қазір мен
сен үшін жауап берейін, сосын сен өзің үшін жауап бер, да? Сен үшін жауап беретін болсам, сен мысалға тура мен секілді келдің, оқуға келдің, содан кейін, я, жұмысқа араласып кеттің, содан кейін сен де бір қатты алыстап кеткендей болдың, да? Енді менің байқағаным, менің жаңа түсінгенім, сен таза бір жаңағы золотой квадрат дейміз ғой. Золотой квадраттың музыканты болдың. Менің немде кішкене арақашықтық қатты ұстаған сияқтысың. Бір үлкен бір дистанция бар сияқты көрінді, да. Жаңағы тойға шықпайым дедің, я. Енді жау, оны сен жаңағы ордаға ән жазып жүрген кезде сондай ой келді ма саған, кейін өзің шыға бастағанда келді ма, білмедім. Содан кейін тіпті даже анау қазір мысалға өзен жасап жатқан нәрселер бар ғой. Соның барлығын кезінде негізі сен бастап берген сияқтысың, да. Менің былай естіп, былай анализ жасап қарайтын болсам, мен тойға шықпайтын әншімін дегеннен кейін, сосын кішкене дефицит бар. Оны бастаған өзен емес, 91 емес, оны бастаған сен сияқтысың, да, өйткені сенен басталғанын көрдім мен соның. Интервьюлердің өзі қиын еді ғой. Қазір айтыр бір дос болғаннан кейін айтыр шақырып аламыз ғой. Келіш, келіш деп. Сондай болған сияқты, да, маған? Ол мен үшін енді қиын тақырып. Мен ауылдың баласымын, сен білесің, мен ауылдың баласымын, ауылда өмір сүрдік, егін, мал шаруашылығы, көп уақытым қой бағумен өтті. Енді бір жамандаған емес, ауылда жақсылық өте жақсы нәрселер көп, сол жақсы нәрселерді сағынам, не дем. Бірақ енді жалпы біздің мәдениетімізде тұрақсыздық өте көп. Өткені өзіміздің таза мәдениетіміз шындық айтқанда енді көп нәрсе жойылып кеткен ғой. Енді Совет үкіметінің кезінде, мысалы, біз қарасақ, біздің мәдениетімізде жан жақтың мәдениеті бар. Орыс ұлтының жалпы әлемдік, Америкаға қараймыз, көп нәрседе тұрақсыздық. Содан кейін адамдардың өзі түсінбейтін сияқты не істеп жүргендерін. Кішкентай кезімнен жан жағымды қадағалап, үндемей, мен сөйлемесем де, бірақ қарап отырам. Айналада не болып жатыр деген сияқты. Көп нәрсе ұнамайды. Ауылдан, ауылды жақсы көрем, ол менің бір құрметтемегенім емес, сыйламағаным емес. Ауылда менің балалық шағым, өте ыстық кезеңдерім жақсы. Бір жаңнан қуанам ауылда өсіп, осындай тіршіліктің ортасында қиындық көріп, жұмыс жасап, соны өсіп, кейін мына жақты жұмыс жасау маған оңай болды. Бірақ сонда да ұнамайтын нәрселер өте көп. Жалпы қарым-қатынас адамдардың, туысқандар арасында, жалпы ауылда болып жатқан ұят, намыс деген нәрсені көп айтқанымен, бірақ шынында ұялатын нәрселер көп істелініп жатады да. Әңгімелер, мысалы, шынымды айтсам, мен осы 6-7 сыныптарда осы қоғамдық нәрсені көп ойлана бастадым, қадағалап. Не үшін керек, неменеге осылай адамдар өмір сүріп жатыр деген сияқты. Сол кезде мен өзіме сондай бір жол қойдым, мақсат қойдым. Мен ауылдан кетем, бұлай өмір сүргім келмейді. Үйдің кенжесі болсам да, ұлдың кенжесімін, енді қара шаңырақ, менікі болу керек қойды мен. Бірақ өзіме сондай мақсат қойдым. Алматыға кеткім келеді деген. Алматы маған бір керемет, басқа әлем болып көрінетін, бұрын соңды болып көрмеген ғой. Шаға шығып көрмеген.
Мұн жаққа сен айтқандай келдім, тура сен айтқандай. Бала кезімнен, мен тағы да айтам, ауылымды жақсы көрем, ыстық нәрсе, жақсы нәрселерім бар. Мен оны есімде, бірақ ұнамайтын. Мен олай өмір сүргім келмейді, содан қаштым. Бірақ Алматыда да тура сондай жағдай болды. Орыс тілін білмеймін, барлығы орысша сөйлейді. Түсініктер кішкене басқаша. Енді мен қанша жыл, екеуміз бір жылды кеттік. Сол кеткеннен кейін мен қаншама жыл әртүрлі адамдармен студияларда жұмыс жасадым. Мәтін жазын, текст жазып, музыкасымен, гитарамен, бар жақта. Менің мақсатым ауылға қайтпау болды да. Бұрынғы өмірге қайтып оралмау. Сөйтіп, арада қанша 9 жылдан кейін өзім жолым ашылды десе болады. Ақпен біргенің бейнебаяны шығып, өмірім күрт өзгерді. Айналамда өте көп басқа адамдар. Менің достарым сен жақсы білесін. Олардың барлығы шетелде оқыған, ойлары басқа, қаланың балалары. Мен мысалы MTV-ді көрген жоқпын. MTV-ді неке білмеймін. Сол сияқты трендтегі, сол кездегі мультфильмдер, киноларын ешқайсын көрмеген. Болды ғой сонда, сенде де болды, бір қалып қойған сияқты көрген нәрсе. Олар айтып отырады, сен отырасың, үндемей, қосатын еш нәрсең жоқ. Бірақ ол адамдардан да көп жақсы нәрселерін алдым. Мысалы, осы Айдынды танисын, Айсаны. Айса мен біраз бірге болдық, жұмыс жасадық. Енді қаланың баласы, одан көп нәрсе үйрендім, білдім. Айбектен, Байназаров. Одан да көп нәрсе үйрендім. Одан кейін менде күрт өсті, мысалы. Енді сен мен қандай адам екен білесің, мен тек жұмыс, өзім мақсатым, қыдыру жана да басқа нәрсеге алаңдау жоқ. Кейін ордадағы Есболатпен біз жақын дос болдық. Біз өте көп бірге уақыт өткізетінбіз. Есболат қандай адам екен барлығы біледі, егер танитын адамдар. Өте ол терең адам. Жалпы мен өмірге деген көзқарастарым, жаңағы фильмге деген сенің жаңағы қызығушылықтарың басқа нәрсеге, осы адамдар арқылы менде жай өсе өрді. Одан кейін Малик Зенгер. Менің осындай болуым, менің достарымның арқасында. Менің араласқан адамдарым арқасында. Солардың себебімен деп ойлайым. Мен осы күнге жеттім, осындай жалпы орысша айтқанда багаж. Олардың жақсы нәрселерін түсіндім, көрдім, соны алуға тырыстым. Жаман нәрселерін ұмытып, көзімді жұмып жүре берем. Қазіргі қасымдағы адамдар тура солай. Керемет адамдар. Мен өзімнен мықты адамдармен араласқан жақсы көрем. Мен сол адамдарын, қалай айтсам, жанкүйерім, поклонникім. Жақсы нәрселерін білем, көрем, солардан үйренуге тұрсам. Орданың кезінде, ордамен жұмыс істеп, екі жылдан аса болдым ғой. Сол Есболат, Сержан, Ерболаттан мысалы көп нәрсе үйрендім. Мінезді Ерболаттан үйрендім десем болатын. Музыка жағынан жазу Сержан Бақытжаннан. Бұлай кішкене ой өріс, бұлай ойлану дәңгелерді Есболаттан үйрендім мысалы. Осы адамдардың арқасында қазір енді шыны керек, осы уақытқа дейін сен айтқандай бәр жерде өзімді ыңғайсыз сезіндім. Не ауылдық емесмін, не қаландық емесмін. Бірақ осы қазір студияны ашып, тау жақта өзімнің ортам бар, өзімнің жақсы көретін адамдарым бар.
әр түрлі ұлтта қасымдағы адамдар. Қазір ондай сезінбейм, өйткені ортамды нағыз адамдарымды тұрақтылық, стабильность дейді орысша айтқанда, тұрақтылық пайда болған сияқты. Енді қара, сен жаңағы айтып отырмын ғой, сен золотой квадраттың әншісі болдың мысалға ше. Тойға шықпайым дедің, содан кейін тойға шықпайым дейтіндер көбейе бастады. Фу дейтіндер болды кәдімгіде, сен тойға шығасың ба не дейтіндер болды ше. Ол да той, қазіргі классикалық тойда айтып жоқ мұн, жалпы тойдың өзі, негізі. Бұрын біздің қазақтар 30 күн ойын, 40 күн тойын жасаған ғой. Ол бізде бар нәрсе да. Ол бір жағынан тек ішіп жеу барын көрсету емес, ол туысқандардың басын қосу, өйткені біз білесің, жан жақта бұрын шашырап тұрған біз. Қазірдің өзінде кезген адамды алып қарасаң, әр облыста туысқаны бар мысалға. Тойдан келген кезде әр қайсы айтып жатады, қай кімнің қай жақтан келгенін. Сонда бір жиналатын бір себеп қой, бірақ сол золотой квадрат тойды, той деген ұғымды кішкене бір жаңағы демонизация дейді ғой, өте бір жаман нәрсе сияқты қылып жүрген сияқты болды да маған ше. Бір жаңағы тойға шығатын әртістерге кішкене фи деп, сондай нәрселер көбісі қатты кетіп қалды сол жағынан. Ол енді түсініп жасалған нәрсе бар, түсінбей фанатизм деген нәрсе бар. Бірден кені жақсы көріп, немесе жек көру үшін бірінші ол туралы көп нәрсе білу керек деп ойлаймын. Мен түсінемін музыка. Ашығын айтқанда, енді той бизнес біздің жалпы музыканың поп культураның. Адамдар түсініп алу керек. Поп музыка бар, поп культура бар. Дәстүрлі культура ол тағы да бар. Бізде көп айтады осы поп музыканттар құртып жатыр барлығын дәстүрдің бәрін. Жоқ, құртып атқан дәстүрлі әншілер, дәстүрлі музыканттар тойдың аумағында ғана жүріп, сол ағаларды қуантып, үйінде шайын басып, содан шықпайды. Мысалы, музыкант болғаннан кейін, елдің адамы болғаннан кейін олар концерт беріп, жақсы дүниелер қызықтыру керек та, жастарды. Жастарды өздері қызықтыру керек, өйткені ол дәстүрлі музыкант жаңағы өзінің несін алғаннан кейін жүгін. Ол сол музыкант, егер мен дәстүрлі музыкант болғанда, барымша соны жаңағы молынан таратуға мен жұмыс жасайтын едім. Және осы жастарды қызықтыруға барынша. Өртеніп кетсем де соны тырысатын едім жасау. А отырып алып, поп музыканттар жаман, бәрін құртты, үйтті, бүйтті емес. Сол себептен тойда да, жаңа сен айтып атқан. Тойдың енді, білмейм, ешқандай бір мәдениет сезілмейді тойда. Өзімде мысалы, ауылдың баласын ғой, той көп, тойға барып келетті, соны жамандап отырады, анаусы мұндай, мұнасы мұндай, бірден кесіздің. Ондай да бар, иә. Содан кейін, барлығы біледі ғой, мысалы, той қалай жасалынып отыр. Қарапайым халықта ондай той жасайтын жағдай жоқ. Барып, қарызға орынып, кредитке орынып той жасайды, одан кейін екі жас өмір бақи соны төлеп, орысып, қырылысып, дұрыс өмір сүре алмайды. Мен соны кішкентайымдан соң көріп отырып түсінбейтін, неге адамдар соншама топас деп. Сол үшін осындай фактылармен мен жек көріп кеттім осы нәрсені. Жасаушылық өте көп. Мысалы, кері әсерін тигізетін нәрсе өте көп. Сол кредит алған адам құл ғой, құл болып тапқан таянғанды беріп, жұмысыңнан шыға алмай, сол
өміріңнің барлығы сол кредит төлеу, қарыз жабу, ол ашық шындық. Менің айналамда болып жатқан жастардың қазір барлығы не үшін деймін де, соны сұрақ қоямын. Не үшін? Кімге керек ол? Осы нәрсе тоқтамайынша біз өспейміз, өткені біздің бүкіл проблемамыз адамның жаңағы намыс, мәдениет деп атау жоқ ол. Өткені жастардың көбісінің проблемасы кредит жабу. Нан бала-шағасынан сұрау. Біз өнер былай шалқып, әрі-бер күліп ойнап жүрміз. Бірақ бұл өмір үшін мен кішкен тайымнан күрестім, жұмыс жасадым. Шүкір, ол үшін мақтанам. Ешкімге қарызданбай ақ, әйтеуір өзім тірлігімді алып келатырмын, жұмысымды істеп келатырмын. Бірақ адам түсіну керек, сол жаңағыдай осы қатты кетпеу керек те фанатизм. Той үшін жаңағы кредит алып қарыз, елден қалмайын деп. Соң ажырасып қырғын болып, береке жоқ семьяда. Берекесі жоқ семьяда тәрбие жоқ, балаларға көңіл жоқ, ол балалар ертең кім болады, қалай өседі? Ешқандай болашақ жоқ. Ол шыны келгенде той осы үлкен проблемаға тікелей қатысты. Өйткені мен қасымдағы туысқандарым болсын, айналадағы көп адамды көріп жүрмін. Жас 40-қа келіп, әлі күнге дейін сол тойының кредитін жауып, өмірін сүре алмай жүрген. Ондай адамдар да бар, иә. Не үшін? Кімге? Кімге нені жаңағы дәлелдеп жатыр? Қандай пайдасы бар? Менің мына жерде қозғаған кеп отырған нәрсе былай да. Бөлінушілік көп та бізде. Жаңа сен де айтып отырсың ғой, мысалға Қазақстанның музыканттары деп алайық. Әртүрлі жанрдағы, дәстүрлі музыка болсын, эстрада, эстраданың өзі бөлінеді, жаңағы шоу-бизнес, той-бизнес, одан кейін қазір андерлар шықты, иә, андерграундтар. Біз телевидениеге сұхбат бермейміз, біз тойға бармаймыз дейтін нәрселер қатты бөлініп кеткен сияқтымыз да. Біз ол нәрсе дұрыс нәрсе. Кейін осы бөліну бір сарапқа алып келеді. Мүмкін. Бірақ сол бөлінуде сәл бір шеттету бар сияқты да, әсіресе біздің қазақ тілді әншілерге қатысты нәрсе. Мысалға қазақ тілді әншілер, мен көбісін, мен жаңағы бөлінеді ғой өзі эстрада, Гаку Тойдуман деп ше, мен екі жақта да бармын, екеуі де менікі, екеуі де біздікі. Ал егер де былай жаңағы андерлерді алып қарайтын болсақ, жаңағыдай болады ғой, мысалға бір адамды танисың, оның істейтін кәсібі саған ұнамауы мүмкін, бірақ адам ретінде ол адам ғой, тұлға ғой, ол жақсы. Иә, сына барлығын сыйлай білу керек қой. Мен бағана айтқан нәрсе сол ғой. Фанат ретінде жаңағыдай адамды білмей сыртынан жек көріп, мысалы сондай нәрсе бар да, ол білімсіздік қой. Біз негізінде мойындау керек, білімсіз көргенсіз халықпыз. Енді бірдеңкелерге жетіп жатырмыз, бірдеңкеге қолымыз жетіп, миымыз жеткен кезде фанат түрінде қабылдаймыз да оны. Бір ары қарай зерттеу жоқ та, мысалы біздің спортсмендерде бір енді бір әдемі бір неге жетеді та, бір қарасаң депутат болып кетеді, бір қарасаң уже Флойд Мейвезер сияқты шал болғанша, мысалы біреу көрдің ба, бір чемпион аталады да, бір қарасаң депутат болып отырады, и сосын бір қарасаң клубта отырады, постоянно көресің кальян шегіп. Бізде проблема көп та сондай нәрсе, андай өзінің ісінің мамандығы былай соңына дейін жасамай жаңағы. Бізде енді жас ел болғаннан кейін көп нәрсе бәрі біздің айналамызды былғып айналып жүрді. Енді өтіп жатыр, енді келіп жатыр көп нәрсе. Мен қазір сөйтіп айтқаным үшін қазір біреуге ұнамаймын, мен білемін. Бірақ ол ащы шындық. Ол ащы шындық. Бізде тек спортта ғана емес, бәр жерде сондай. Сол үшін мен алыстаймын, мен араласқым келмейді. Әртістермен де,
жанагы жалпы басқа да тулғалар менде, мен өзім білем кім екенімді. Сол үшін мен алыстап тауда студия, сол жерде тұрамыз. Мен білем адам өткені тез алданады ортаға байланысты. Егер мен де мысалы, мен барлық адамды сыйлаймын, барлық адамды құрметтеймін, бірақ мен өзім орнымды білемді. Мен де көп шақырады. Араласуға, былай өйтіп өмірде араласуға. Сен мысалы, өзіңнен тыс адамдармен көп араласа берсең, ертең олардың да психологиясын өзіңе сіңіре бересің де. Адам біз мақта сияқтымыз ғой. Жұта береміз. Мысалы, мен сенмен көп араласам, мен де сенен қабылдаймын сенің бір қасиеттеріңді. Сол себептен мен тек өзім команда музыканттар. Мен арманым бар, сахнада өлсем екен деп. Сахнада шамам жеткенше, физикалық тұрғыда күшім жеткенше музыкамен айналыссам екен деп. Бір арманым осы жақында орын ұстаз болсам екен деп. Орынхан мен Али шықты мысалы. Сондай нәрселерді енді әр адам өзінің ісінің фанаты болса, маманы болса, сол кезде жақсы нәрселер болады. Бізді қазір өзімізбен қатар біраз адамдар қарап отыр. Жас ата-аналар, оларға да біз жаңағы өзіміздің өміріміз, былай әкелік өміріміз қалай өтіп жатқанын кішкене ашық, кеңірек айтып отсақ, меніңше жақсы болатын сияқты. Мен өзімнің әке болуым туралы айтатын болсам, менде әкелік инстинкт дейді ғой, өте кеш оянды. Соңына дейін оянбады ғой деймін ол әлі де. Өйткені мен көп жағдайда өзімді өз балаларымның бір ағасы сияқты есептеймін ше. Іштей. Мынау інім, мынау қарындасым деген сияқты да. Саған қарасам, сен кішкене бір саналы түрде кәдімгідей әке сияқтысың да сен. Жаңағы балаларыңа мектеп таңдау, мен мектеп таңдауға мүлдем араласқан жоқпын. Маған мынандай варианттар бар, қайсысы дұрыс деп ойлайсың деп сұраса, білмеймін, өзің көр деп. Сен маған бағасын айт, қанша екен. Сосын мен саған айтам, бола ма, болмай ма деген сияқты әңгіме. Болды. Сонымен ғана шектеліп қалды да, ал саған қарасам, сен әкесің. Кәдімгідей әкесің. Біз осыған дейінгі подкастта айттық қой, сенің бұрын жаңағы үйленгеніңді, қазір айырылысып әйелің мүлде басқа жақта, өзің басқа жақта, бірақ балаларың сенімен бірге, сен оларға кәдімгідей әкесің, әке ретінде жаңағы бүкіл махаббатыңды, мейіріміңді беріп жатсың, ақылы мектепте оқытып жатсың. Біз не бере аламыз балаларға? Сол қолымыздан келгенше тәрбие, білім қоршаған ортасын. Енді барынша мүмкіндігіміз келгенше жасау керек қой енді. Жаңа алдында айтып кеттім ғой, мен жиендерім менімен тұрады ғой, Али Бегарс. Мен Али мен Бегарсты тәрбиелеймін да. Балаларым тәрбиесін Бегарс пен Алиге. Мен жиендерім өте жақсы адамдар, түфей-түфей. Осылай жаңағы цепочкамен. Барлығы оңай, қиындық жоқ деп ойлаймын енді. Бірақ енді әйел адам жетіспейді. Өйткені қанша дегенмен әйел адамның ой өрісі, шыдамдылығы, жаңағыдай табиғаты басқа ғой бәрібір. Еркек адам, бірақ уақыт өте келе үйренесің барлық нәрсеге. Енді не істесек те жаман болсын демейміз ғой, енді балаларымыз жақсы болсын әйтеуір. Бірақ ана мен кішкене қалай айтсам болады, қазақша айтқанда жүйкем жіңішке адаммын да. Ауырып қалса қатты уайымдаймын. Ауырып қалса нетсе жұмыс істей алмай қаламын, жаңағы ұйықтай алмай қаламын, қатты бүйтіп уайымдап кетемін. Сондай нәрселер жаманда, жұмыс істей алмай қаламын, ешнәрсе істей алмай қаламын.
сол енді білмеймін өзім қандай әке екенін түсінбеймін өзім мен бар мақсатым әйтеуір барынша әке ретінде барлық жағдайды жасау барынша көңіл бөлу махаббатты беру кейде уақыт жетпей қалып жатады мен мойындаймын ондай нәрсе әрбір жас семьяларда болады деп ойлаймын өйткені аяқтан тұру керек барлығы жұмыста әйтеуір ата аналарымыз көмектесіп жатады енді әр отбасының өзінің жағы болығы бар шылығы бар қызығы бар дейді ғой енді бәрімізде де бар ғой ондай кем жері де бар қуанатын жері де бар мақтанатын жері де бар ол бәрінде де бар мен бірақ мен өзіме ешқашан баға бере алмаймын қандай әкемін түсінбеймін бірақ мен қатты нетемін уайымдаймын қатты ойлаймын уайымдап кетемін кейде бір кішкене бірдеңкеден жақсы болып қалса төбем көкке жетіп жаңағы марқайып қалады марқайып қуанып иә керемет сезім сол балаларың қазақ тілінде сөйлейді сенің мен балаларым орыс тілінде сөйлейді орыс тілінде сөйлей ма көбісі таңқалады енді менің бұрынғы жаңағы балаларым анасы енді орыс тілінде сөйлейді өзі жартылай украинка сол үшін енді анасының қасында болды ғой осы көп уақытқа дейін уже ес білгенге дейін қазір менің қасымда қазір қазақ мектебіне бердім қазақша түсінеді жай жай жауап беріп қазақ мектепке бердім қиын болып қан жоқ жай жай қиын болады енді өйткені әрбір адамға қиын ғой бірақ кішкентай балаға бізге қарағанда оңай тез қағып алады олар иә кішкентай балалар тез үйренеді ғой ең бастысы сол жаңағы біз ынта қызығушылық мен қазір жаным кішкене тынышталғаны осы жаңа мектепке көшкелі балаларым өздері сұрайтын болды да мектепке баруға қызығушылық жаңағы апайларын мақтайды балалар қызық жаңағы мен үшін сол қазір жетістік та бірінші ары қарай жақсы болып кетеді жетістік жайлы мен көп жерде айтып жатамын осы тәуелсіздікке қатысты өйткені 30 жылдық келе жатыр негізі бұл жаңа жылға қарағанда үлкен мереке деп есептеймін да өйткені тәуелсіз болу ол өте қымбат нәрсе ол қандай күшпен қандай қанмен иә қандай шығынмен келгенін бәріміз білеміз өте көптен бері енді армандаған тәуелсіздігіміз ғой соған қол жеткіздік 30 жыл болды міне сол тәуелсіздіктің жемісінің бірі ол қазақ тілді контенттің көбеюі контент дегеніміз тек мынау ютубтан қарай салатын нәрсе емес ол музыка ол өлеңдер ол әдеби шығармалар ол кітап болсын кино иә біз иә қолданатын тұтынатын сондай бір бізге ақпарат беретін нәрселер соның барлығы соны айтқан кезде біз көбінесе жаңағы музыка өте көп әсер етеді ғой соған тілдің дамуына соған сол жаңағы әсер еткен тілдің дамуына кішкене үлкен қалаларда қазақ тілінің мәртебесінің өсуіне жаңағы үлес қосқан адамдардың бірі деп мен сені айтып жүремін мен жаңағы 91-ды айтамын дархан джуз болсын жаңағы молда назар көп музыканттар қазақ тілді музыканттар солардың бірі сенсің қазір былай айналамызға қарасақ енді екеуміз кішкене осы жерде ностальгияға да берілсек болады өйткені біз оқуға түсіп келген 2005-те түстік па біз 2006-да 2006-да түстік 2006 міне 15 жыл болыпты 15 жыл болыпты ол кезде Алматы мүлде басқа қазақша сөйлемейтін қазақша сөйлемейтін екеуміз істеген бәрін десең де біз сияқты осылай арман қуып Алматыға келген адамдар кәдімгідей біз өзгерттік қой енді біз көппіз біз мүмкін біз шығар миллион шығармыз ше қарап тұрсаң жан жақты өткенде де айтып жатырмын да қазір қайда барсаң барлығы өзіміздікілер
Бұрын біз жаңағы студентпіз, жаңағы әбетке шығамыз, бір жерге барып, бір нәрсе ала қойын десең, тіл білмейміз да бірінші курста. Мен айтсам, ешкім сенбейтін шығар, мен шынымен сондай болып келдім. Кәдімгідей қақпайым, қақпайым. Маған жаңағы біз бір мұғаліміз болды, әлем музыка тарихынан беретін. Сол кісі бір нәрсені, ол орыс тілді кісі да, түсіндіре алмай кетті ол. Бір курс бойы екеуміз бір-бірімізді түсінбей кеттік сол күйі. Ол менің қазақшамды түсінбеді, мен оның орысшасын түсінбедім, сөйтіп кеттік. Ал қазір қарап тұрсаң, қатты өзгерген. Қатты өзгерген, біз қазір керемет кезде өмір сүріп жатырмыз. Өткенде бір жақсы нәрсе естіп қалдым. Бір 20-30 жылдан кейін осы үлкен қалалар 90% қазақша сөйлейді деп естігенмін. Қазір енді мүмкін 60-70% болып қалған шығар деп қоямын. Иә, екеуміз бірге түстік. Қызылордада барлығы қазақша сөйлейді, білесің ғой. Қызылордада кәріс ұлты, орыс ұлтындағы азаматшалар қазақша сөйлейді. Қызылордада орыс тілі сабағы қазақ тілінде деді. Содан кейін менде де жағдай болған. Дүкенге келемін, дүкенге келіп қазақ тәтелеріміз тұрады. Қазақша сұраймын ғой. Көзінен көріп тұрмын, мен түсінді, бірақ жауап бермейді. Болды. Сен әзірге орысша сұрамайынша жауап бермейтін. Бірақ мен сұрақ қойған кезде, мен көзінен білем, ол кісі мен түсінді. Бірақ мен орысша бұлдырлап сұрамайынша, ол кісі жауап. Сондай 2-3 бір нақты бір басымнан өткен уақыттар болды. Менде ондай көп болды. Қазір ондай нәрсе жоқ. Енді жақсы ғой, ол үшін қуанамыз. Көстет. Білмеймін, енді мен барымша істегенім істеп кеттім. Қазір мысалы Али мен Орынханның істеп жатқаны, бірақ мен өзім баға беруім бойынша олар менен мықты да. Мен өзім солардың фанатымын мысалы. Сол үшін мен оларға барын беріп отырмын да. Қазір оқушылар, нелер ақылды, бәрі жаман деп айтамаймын, болашақ бар. Жоқ, мен жаман деп жатқан жоқпын. Сондай нәрсені бар, ол бар. Сонымен күресу керек, соны шешу керек. Әртістер де, басқалар да, мысалы, барлығы жаңағы Ургантқа түсуге тырысады. Жаңағы Дютке. Өйткені ол нәрсе барлығы білет, ол жерде не бар. Ол сен ол жерге барсаң, сен сыйлай бастайды, қадірлей бастайды. Осы жақта сен сыйлай бастайды. Осы жақта, ол жақта сен бір керемет болып өтіп жатқан, білмеймін енді, әділ ғана шығар, скриптонит. Ол барлық жерге жаңағыдай несі бар. Джахалип, Баха, олар өте еңбекқор адамдар да, өздері жазатын, бірақ мен көп естеймін өзіміздің әншілердің арасында, бәрін арманы сол Дютке іліну, жаңағы Ургантқа ілініп кетсем екен, мышление сондай да. Барлығы сондай, енді Димаш пенде де сондай қатысы бар. Димашта тура солай керемет айтты ғой бұрын. Бұрыннан солай дауыс керемет қой, баяғыдан мысалы. Ешкім оны тыңдаған жоқ қой, ешкім оны құрметтеген жоқ, мысалы қадірлеген жоқ. Қытай мемлекеті қалай құрметтеді, біздің қазақтар ойбай, мұны керемет екен ғой деген сияқты. Сондай ішін жаның ашиды да, неге біз өзімізді құрметтей алмаймыз, бағалай алмаймыз. Бір жағынан да керемет нәрсе, мысалы Димашпен жағы кімнің Грэмми алғанымыз. Иманбектің. Керемет нәрселер да бұрын соңды болмаған. Оған біз мақтануымыз керек. Мысалы, Айсултанның да істеп жатқан нәрселері. Жоқ, мықты режиссер ғой, оған ешкімнен. Бірақ енді ол нәрсе бар. Ол нәрсе бар. Енді шынын айтсам, мен соған ілінбеген адамдардың бірімін. Мен екі жақты да жүре берем. Орыс тілдерінің арасында да, қазақ тілде де, ауылға да. Біз сондықтан да жағыны сезе аламыз, біз біле аламыз да. Сол үшін енді ол бар, бірақ мойындау керек, ол бар.
енді ол үлкен уақыт керек шығар бір ондай нәрселерден. Тағы да айтам, ол біліммен адамның көзі ашығына байланысты ол. Көздет. Осы мен Жүргенов академияны табу үшін бірінші КБТУ-ға кіріп кеткен мен. Мен Жүргеновті ойлағам осында керемет, керемет, ондай. Сөйтіп, Британский университетке кіріп Жүргенов осы ма десем, мен қуып жіберген. Мен Жүргеновті ойладым, бір түрме ма, бірдеңке деп. Бұрын түрі, ондай, бір түрлі еді ғой, красы. Иә, бояғанға дейін, иә. Бір ыңғай сөйтіп, адам шуылатыр, түсіндім, что ана жерде басқаша адамдар екен. Бардым сол Жүргенов екен. А менің ойымша Алматыны мен кішкене басқаша елестеткем негізі. Ой. Жүргенов академиясы ой. Енді жамандаған емес, бірақ менің бала сондай елестетуім сондай болды да. Сен қиялыңда мүлде басқа еді ол. Иә, басқа болды да Жүргенов сөйтіп. Кішкене ақулар жүреді. Кешке бірақ таптым ғой мен. Әлеме мәшіктің ескерткішінің ар жағында ғана болса, адасып жүре берген болса, сөйтіп документін тапсырып үлгердім соңында. Сол ғой, енді адам көрмейінше өзінің елестетуімен, жағы сынауымен жүре береді. Мен бір нәрсе айта кетейін. Сол оқуға тапсырып жатыр, 2006 дедің ба? 2006-та түскен екен ғой. 2006-та сөйтіп академияға кірем, кірген кезде енді абитуриенттер көрініп тұрады ғой түрінен ше, алақ жұлақ, қайда қарарымыз білмей, қалай жаңағы сумка пакеттерімізбен бірден кіре саламыз ғой. Сөйтіп бір бойшаң келген бір жігіт, мындай сақалы бар кәдімгідей, қасында досым бар, екеуің абитуриентсіңдер ма деді. Иә дедім. Деді бірден бір кабинетке кіріп кетті. Тек артынан бардық. Кірдік, кірсек мастерской екен. Көрермендер айта кетейін, Жүргеновте мастерскойлар кәдімгідей кішкентай сахнасы бар, актерлар сонда дайындалады. Сосын жанында жан жағында орындықтары бар. Көрермен болып отырып көретін жаңағы мастерінің, ұстазының отыратын жері бар. Сондай бір жерге келді, отырды, біз сахнаға қарай шығыңдар деді. Қара сөз жаттап келдіңдер ма? Жасымда білім бар деп ескермедімді білемін, былай дедім, оқып берейін ба деп. Иә, сен бірінші, сен екінші деді. А, жарайды, оқыды қан жерде өлеңді деп кәдімгідей риза болмай отты біздің оқығанымызға. Қалай қалай оқып жатсыңдар сендер деп. Одан кейін этюд көрсетесіңдер деді. Екеуің қошқар болыңдар. Қазақта бар ғой, екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды деген. Этюд көрсете бастадық. Енді зерлеп былай отырып енді қошқар бола бастап жатыр едік. Бір кісі есікті ашты, енді шал кісі. Ей, Пәленшиев, қоймайсың е. Әй, тапсырдың ба, бар зачетіңді алда, қай түйіңе дейді. Сөйтсе анау студент екен да бізді, ой, бізді алдаған ба. Екеміз ашуланып кеттік, сосын кетіп барады, бізге бүйтіп көзің ысып қалады, қалай жақсы актер ме екенмін деп қояды. Иә, жақсы актер, адам ретінде нашар екенсің, бірақ сен жақсы актерсің деп сөйтіп не қылғанбыз. Сен неге оқуды тастап кеттің? Бірден сұрақ па? Мен жаңадай айтқандай, алдындағыдай, мен Алматыны басқаша елестеттім. Жоғары елестеттім. Сөйтіп, Жүргеновке келгенде, шынымды айтсам, мен түсіндім, маған мен армандаған жер, мекен ол емес пе? Елестеткен нәрселер ол жақта жоқ екен. Сөйтіп, біз бірінші жаңағы курста оқып жүрген кезде заң шықты қой, драма актерларға барына 5 жылдық болады деген. Иә, иә. Содан кейін ойландым. Мен өзіме ұнамайтын жерде 5 жыл жүргенше, 5 жылдың ішінде мен ұнайтын басқа жер тауып алайын дедім. Иә, меңгере аламын егер қаттырсам. Менде сондай қасиет бар. Любой нәрсені егер қатты қызықсам, мен бүкіл нәрсемді сырып тастай аламын да, бір уақыттың ішінде үйреніп аламын. Сол кезде өзім айтқам, егер мен 5 жыл мына жерде жүргенше, мен түсіндім маған ұнамайтынын. Мен ондан студияларға
кім болып істесем де жұмыс істеймін. Мен өзі жақсы жаңағы уже текст жаза бастадым. Сөйтіп бірінші сол студияларда әншілерге текст жазып беріп жүрдім. Сөйтіп студиялармен Айсамен біраз студияда бірге істедік. Одан кейін Айбекпен сөйтіп өзім аранжировканы үйреніп алдым. Сосын өзіңе жаза бастадың ба? Сосын өзіме жаза бастадым. Техникалық жағынан ауылдың балаларына қиын негізі бар ғой үйрену. Жаңағы программалардың барлығы жүйелер ағылшын тілінде. Бірақ тұрмай азаннан кешке дейін сол бүйтіп отыра бергеннен кейін үйреніп кетесің. Үйреніп алуға болады. Мысалы бізде монтажды жасаған бәрі ағылшынша. Жақсы онда. Күшті әңгімелестік. Асықпай, шай ішіп отырып шайда таусылды. Келгеніңе көп-көп рахмет. Саған рахмет. Біраз нәрсені қозғадық. Жігіттерге сәлем айт. Жанкүйеріміз әрдайым күтіп жүреміз әндеріңді, бейнебаяндарыңды. Рахмет көп-көп. Саған рахмет. Ауылға сәлем айт. Осы жерден аяқтайық. Каналға жазылып, пікір қалдырып, кішкене қолдап қойыңдар. Рахмет.